Шығыс Қазақстан облысы Бесқарағай ауданының тұрғындары бірлік мерекесінде көршілес Ресей Федерациясы Алтай өлкесінің Михайлов және Углов аудандарынан арнайы келген делегацияны құшақ жайып қарсы алды. Бұл Ресей мен тәуелсіз қазақ ел арасындағы дипломатиялық қарым-қатынас орнағанына 25 жыл. Алтай өлкесі Наурыз мерекесіне қазақстандықтарды шақырса, 1 мамыр ортақ тойланатын думанға айналған. Қонақтар бір туастында бейбітшілік пен келісімде атты салтанатты шеруді тамашалап өзара ынтымақтастық туралы меморандумға қол қойды. Ресейліктерге Экспо 2017 көрмесінің билеттері де сыйға тартылды. Қос мемлекеттің де ұстанып отырған саясаты бірлік пен достық. Біз көрші аудандар үнемі тығыз қарым-қатынастамыз. Бүгінгі мерекені көріп, Қазақстандағы қоғамдық келісі мен ынтымақтың берік екеніне тағы бір көз жеткіздік. 28 ұлты бар аудан бір шаңырақтың асында береке бірлікпенен еңбек етіп, әрбіреуіміздің өзіміздің үлесімізді қосып жатқан жағдайымыз бар. Осы мерекені біздің Бесқарағай ауданында жақсы нәтижелерменен әлеуметтік экономикасы дамыған аудан ретінде қарсы алып жатырмыз. Елбасының салиқалы саясатының жалғасы ретінде, айғағы ретінде осы шекаралас орналасқан екі ауданмен бүгін татулықты көрсете білейік деп осы мерекені арнайы бірге атқарып жатырмыз.